Ақтауда балалардың өліміне себепші болған тұрғынға қатысты іс тоқтап қалды. Өйткені сараптама қорытындысы әлі дайын емес. Ал тергеушілер қорытындысыз айыпталушыға қарсы жаза қолдана алмайтындарын айтады. Марқұмның туыстары болса, балалардың өліміне себепкер болған әйелді жауапқа тартуды талап етіп отыр. Қазанның 20-сынан 21-ні қараған түні Келмеденовтер отбасында қайғылы жағдай орын алды. Көршісі ескертпесен үйін қандаладан залалсандырып кетіп қалған. Салдарынан 10 айлық және 2 жасар бала көз жұмды. Қос бүлдіршінен айрылған жанұя енді әділдік іздеп әлек. Өйткені балалардың өліміне себепші болған әйел қамауға алынбаған. Кінәлі болған жазаланған қалай? Менде ол кісі қазір данымай бостандықта жүр. Бостандықта дейді. 16 кәмелет жасқа толмаған баласы бар дейді. Оны қамай алмаймыз дейді, заң бойынша да. Полицейлер залалсандыру жұмыстарын жүргізген пәтер иесіне қатысты әзірге бұлтартпау шараларының қолға алынбағанын айтады. Бұл дерек Ақтау қаласы полиция басқармасына Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 304-ші бабының 3-ші бөлігімен көп адамның өліміне қатысты санитарлық және гигиеналық талаптар нормаларын бұзу бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіміне тіркелді. Аталған дерек бойынша тиісті сараптамалар тағайындалды. Қазіргі уақытта сараптама қорытындылары дайын емес. Сараптама қорытындылары дайын болғаннан кейін істің қатысушыларына қатысты бұлтартпау шарасын санкциялау туралы мәселелер қаралатын болады. Қайтыс болған балалардың әкесі улы заттардың әлі күнге дейін нарықта ашық сатылып жатқандығын айтып алаңдаушылық білдірді. Өйткені бұл тұрғындардың үйлерді өз бетінше дезинсекция жұмыстарын жүргізуіне сеп болмақ. Сағыра Өтепқызы, Надиржан Спандияров, Дидар.